Армысыздар құрметті көрермендер, эфирде өзекті сала және оның жүргізушісі мен Тұрар Жылмағанбетов. Бүгін біз тақырыбымызда елімізде 2010 жылдан бері іске асырылып келе жатқан жергілікті қамту бағдарламасы саясаты туралы әңгіме көтереміз. Жалпы бұл дегеніміз елімізде жылына тауарлар, қызметтер және жұмыстар сатып алынады. Бұл жеке сектормен, сонымен мемлекеттік сектормен. Енді осы сатылатын тауарлардың жалпы сомасы 2018 жылдың қорытындысы бойынша 16,7 триллион теңге болған екен. Жергілікті қамту бағдарламасының басты мақсаты осы сатып алынатын тауарлар мен жұмыстардың көп көлемін отандық кәсіпорынмен қамтамасыз ету. Бүгінгі күні осы сатып алынатын тауарлар нарығының жалпы барлық нарықтың тек қана тең жартысы бүгінгі күні қазақстандық кәсіпорындармен жеткізіліп жатыр. Қалған 50% сол шетелдік кәсіпорындардың еншісінде. Ендігінде бұл саясат 2010 жылдан бері басталған ескерсек, міне осыдан 9 жыл болды. 9 жылда қандай жұмыстар атқарылды, жалпы алға қойылған мақсат қандай, сол сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Мен бірге таныс болыңыздар, студия спикері бұл Қазақстандық индустрия және экспорт орталығы жергілікті қамту дирекциясының басшысы Қайрат Жолдыбаев. Студияға қош келдіңіз. Ендігіде 2018 жылы қорытындысы жергілікті қамтуда бізде біздің былай айтқанда мемлекет әсер ететін 3 сектор бар. Бұл мемлекеттік, жер қойнауын пайдаланушылар және квазигоссектор, ұлттық компаниялар дейді. Осылар бойынша жалпы статистика, сонымен қатар арна жеке-жеке осы үш сектор бойынша бүгінгі үлес қандай? Рахмет сөз беріңізге, Тұрар мырза. Біздің жергілікті қамту саясаты негізінен 2000 жылдан бастап басталған, бірақ негізі 2000 жылдан кейін басталды. Бірақ ол ерекше күшке ие болғаны 2009 жылғы президентіміздің 703 жарлығынан басталды. Міне осы кезден бері қарай бізде жүйелі түрде жергілікті қамту саясаты іске асырылып келе жатыр, күшіне ие болды. Енді айта кетсек, 2010 жылмен салыстырғанда 2018 жылғы даму көрсеткіші, Қазақстанның даму көрсеткіші әрине жоғарылады, бірақ Қазақстанды қамтудың дамуының ең жоғары деңгейі 14 жыл болды. 2014-те ең жоғарғы, 2018-2014 қарағанда төмен. Иә, оның бірнеше себебі бар. Біріншіден 2015 жылдан бастап Қазақстанның бүкіл дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі және Еуразиялық экономикалық одаққа кіруі осы саясаттың тежеуге себепші болып отыр. Себебі біздің мемлекеттік сатып алуда Қазақстандық қамтуды талап ету деңгейі төмендеді және ол алып тасталды. Осыған байланысты көрсеткіштер төмендегенін байқап отырмыз. Егер сан түрінде айтып өтсек, 2010 жылы 48,2% болған болса көрсеткіш, Қазақстандық қамту көрсеткіші, 2014 жылы ол көрсеткіш 68,2%, былайша айтқанда 15%-дан астам деңгейде көтерілген болатын, өскен болатын. Жаман емес оның өзі. Ал қазіргі таңда 20,6%, 18 жылдың жаңағы несі бойынша, нәтижесі бойынша. Яғни 4 жылдық бұрынғы көрсеткішке қайтап кейін түсті десек болады ғой. Кейін түсті. Егерде 2014-те 48-де 2, 2018-дің қорытындысы бойынша 50%. Бұл айтқанда 18%-ға пунктке біз төмендедік. Бұл тікелей жаңа сыртқы сауда орталығы, сонымен қатар жаңа Еуразиялық экономикалық одақтасы осының былай айтқанда ықпалы болып отыр. Иә, оның ықпалы болып отыр. Бұл жерде тағы айта кететін нәрсе, бұл жаңа мемлекеттік сатып алудағы жергілікті қамтуды талап ету тоқталғаннан бері қарай ол жерде жаңа STKZ деп айтамыз ғой, біздің негізгі көрсеткіш STKZ арқылы белгіленеді. Тауарлардағы осы көрсеткіш STKZ талап ету тоқталды, ал ол жердегі тауарларды жеткізіп жатқан жаңа компаниялар отандық. Алайда біз олардың Қазақстанды қамтуды талап етпегеннен кейін олар көрсеткішті көрсетпеуі мүмкін. Сол себепті біздің көрсеткішіміз формальды түрде ғана төмен. Шын мәнінде оған дейінгі бізге қойып жүрген тауар өндірушілер өздерінің тауарын әлі күнге дейін беріп жатыр. Бірақ олар сертификатты алмауы мүмкін STKZ. Сол себептен ол отандық болу болмау немесе үлкен сұрақ. Көрсете алмаймыз, дәлелдей алмаймыз. Отандық па, жоқ па? Себебі біздің Қазақстандық қамтуды есептеуіміз әдістемеміз соған негізіне алынатын сертификат бойынша. Негізгі мәселе осы. Жақсы. Біздегі тауар және бағана үш секторге тоқталайықшы. Жер қойнауын пайдалану,
сол компаниялар, яғни бұл біздегі жа Тенгіші, Royal компаниялар, сонымен қатар жа Тау-кен металлургия саласында кәсіпорындар, мемлекеттік сектор және квазигоссектор. Осылардың әрқайсысын талдайтын болсақ, барлығы айталықтай көтеріп келеді бұл өзің жергілікті қамту деңгейін? Бұл үшеуін жеке-жеке тоқталсақ, негізгі көрсеткіштің жоғары деңгейі біздің ұлттық компанияларда. Себебі ол жерде басымды бөлігі біздің Самұрық-Қазына әлеуметтік қорының үлесінде. Самұрық-Қазынаның ішінде арнайы мемлекетті жергілікті қамтуды дамыту жоспарлары бар өздерінің. Және Самұрық-Қазына контракт кәсіпорында осы жергілікті қамтудың үлесі жоғары болуына өзінің, яғни бетбұрыс саясаты бар. Ішкі саясаты бар. Былай айтқанда, Самұрық-Қазына болсын, ұлттық компания болсын, бұлар мемлекеттік болғаннан кейін, яғни мемлекеттің осы компанияларға ықпалы болғаннан кейін үлесі жоғары болып жатыр деген ұғымды айта аламыз ба? Негізінен мемлекеттің біздің қазіргі үкіметіміздің талабына байланысты деп айтсақ болады, тікелей себеп емес, бірақ ол жағы бар. Себебі бұл квазигоссектордағы отырған нәрселер біздің тікелей мемлекеттік сатып алуға жатпайды. Сондықтан мына бүкіл дүниежүзілік сауда ұйымының шеңберінде әзірше бізде өтпелі кезең таусылғанға дейін, біткенге дейін бұл біздің ұлттық әлеуметтік компаниямыз Самұрық-Қазына өзінің жаңа саясатын жүргізіп келе жатыр. Оған тағы себепші өзінің ішіндегі талаптары кезген шетелдік компания келіп, олардың сатып алуына қатысуға шамалы шектеу бар. Міне сол бізге қазір көмектесіп тұр. Ол шектеу бірақ 21 жылдан бері тоқтайды. Солай емес па? Дүниежүзілік сауда ұйымының шеңберінде негізі ол шектеу тоқтатпауға мүмкіндік бар. Жақсы, бұл сұраққа біз кейін тоқталамыз. Бұл алдағы сұрақтар, бұл маңызды сұрақ. Расында ендігіде жалпы біздегі ірі сатып алушылар көп көлемде, иә, бұл жер қойнауын пайдаланушы компаниялар. Біздегі жаңағы Тенгішевройл компаниясы бар, Эни, Карачаганакшап, КПО, үлкен алпауыт, сонымен қатар отандық қазмұнайгаз. Сосын Тау-кен металлургия саласындағы кәсіпорындар да ірі, бұл ERG тобы, Қазақмыс, Қазсын, Қазминерал енді. Ендігіде былай бөлсек болады, олардың кейбір көлемі отандық, кейбір көлемдік шетелдік компаниялар. Әрқайсысын сұрау бөлек. Осыған сипаттама беріңізші, көп жағдайда қай мемлекеттік компаниялар ма, яғни отандық айтар, қазақстандық жеке компаниялар ма, немесе шетелдік компаниялардың жергілікті қамтудағы үлесі жоғары? Осы айырмашылығы бар ма осы жергілікті қамту саясатына қарағанда? Әрине бар. Негізі мынау шетелдік компаниялардың қатысуымен болған құрылған компаниялар, бірлескен кәсіпорындарда оларда осы уақытқа дейін талаптар жоғары болған жоқ. Бірақ қазіргі таңда біз олармен жүйелі жұмыс жүргізіп келе жатырмыз, келісімдерге қол қойылып жатыр. Енді оларда өзінің қазақстандық жеткізушілердің тізілімі құрылып келе жатыр. Талаптарын шамалы төмендеткіздік, оның үстіне қазіргі атап өтетініміз, бұл компанияларда тауарларға деген талап өте жоғары. Себебі бәріміз білеміз, қауіпсіздік мәселесі, теңіздің ішіндегі мұнай өндіру деген оңай емес, сондықтан талаптар өте жоғары. Қарапайым, өткен осы міне, екі айдан бұрын қаланқасты болды апат жағдайы. Иә. Болды бұл, яғни сапасыз тауардың себебі болуы мүмкін ғой? Оның бірнеше себебі болуы мүмкін, иә. Соның ішінде сапасыз тауар болуы мүмкін. Немесе сапасыз қызметтің сол жердегі. Сапасыз қызмет, дұрыс айтасыз. Осындай болуы мүмкін. Бірақ енді біз олардан жаңағы қауіпсіздік мәселесін шетке қойып, тек қана біздің Қазақстан тауарларды алыңдар деген талап қоя алмаймыз. Иә, әрине. Сол себепті біз енді қазақстандық компаниялардың өзінің тауарларын деңгейін көтеруді талап етеміз. Осындай түсіндіру жұмыстары жүргізіліп келе жатыр қазіргі таңда. Ендігіде қаншалықты түсініп жатыр? Егер нақты сұрағымды қоятын болсам, сіз өзіңіз айттыңыз, бірнеше жыл болды, былай айтсақ 10 жылдан асты осы саясатқа. Бүгінгі күні Тенгішевройлға әлемдік стандарттарға сай тауарды, қызметтерді талап ететін үлкен алпауыт компанияға қандай отандық кәсіпорындар пайда болды? Осы тауар жеткізуші нақты бір мысалдар бар ма? Нақты мысал ретінде біз енді қазір бірлескен кәсіпорын бір екеуін атап өтсек болады. Ол біріншісі Тенарис зауыты ашылды. Ол жаңағы құбырлар қоюға байланысты. Ол шетелдік компаниямен бірігіп, Қазақстанда өте жоғары деңгейдегі сападағы мұнай құбырларын өндіру компаниясы. Осыны мысал ретінде айтып өтсек болады деп ойлаймын. Жаңағы Тенгішевройлға қатысты. Жақсы. Ендігіде жалпы біздің отандық бизнеске келетін болсақ, бұндағы үкіметке болсын, ұлттық кәсіпкерлер палатасы болсын айтатын мәселесі былай, Тенгішевройл біздің отандық тауарларды алмайды. Қалайша ол біздің
республика забыла тра, без ге мебели, без жумшасовки ретинды, браз аргументы келтіреді. Осы ретте, мен мынаны айтпай қойын, қандай кәсіпорын екен, ірі кәсіпорын, осын сатып алушы, ол былай деді. Менің мұнай шығаратын алаңдарым қазақстандық тауарлардың былайтын сынайтын полигон емес деген келтіреді. Бір жағынан енді қатты айтылған, расында енді сапасына көп көңіл бөліп отыр ғой отан тауарларын. Яғни менің тауарыма маған тауар жеткізуші болсаң, ең жоғары деңгейге сапаға жауап беретіндей бол деген лайық болды дейді. Енді кәсіпорындар, отандық кәсіпорындарға бұл сапаға жету үшін бұл ұзақ және мерзімді, көлемді жұмыстар, қаржылар. Сонымен сертификат деген жаңағы American Petroleum Institute сертификаттары ғой. Әрбір тауарға 30 мың ақш долларынан басталады. Ал егер де жалпы кәсіпорында алатын болса, 300-400 мың долларға кетуі мүмкін. Яғни шығын көп расында. Мен бір жағынан сол жаңа сатып алушыларды түсінем. Қандай да болмасын. Ендігіде осы тауар өндірушілерге осындай сапаны жоғарылату үшін, жалпы шетелден келетін тауарларды елімізде өндіру үшін қандай көмек қарастырылған бүгінгі күні мемлекет тарапынан? Өте жақсы сұрақ. Міне, осы сұрағыңызға байланысты мен жаңа өзім айтпақшы болып ойланып отырған болатынмын. Мына қазақстандық, жаңа атап өттік, қазақстандық компаниялардың шетелдік компаниялардың талаптарын қанағаттандырарлық тауар деңгейін көтеру. Оның ішінде талаптардың бірі жаңа өзіңіз айтқан APA сертификаттары. Америка Петролеум Институты. Осы сертификаттарды алған қазақстандық компанияларға өтімдер бар қазір біз. Қарастырып отыр, оның арнайы жоба, мемлекеттік бағдарлама. Оларға жаңа алған сертификат алған шығынның 50% қайтарып беру деген мемлекеттік жобалар бар. 50%. Яғни 300 мың ақш доллар, бағана мен айтқан 300 мың ақш доллар, бұлай Атырау нефтемаш мысал зауыты Атырау қаласындағы 300 мың долларға American Petroleum Institute-тан сертификация өтті. Соның 150 мың долларын қайтарамыз бүгін біз. Негізінде бұл бағдарлама қазір қайта қарастырылып жатыр. Алдыңғы жылдары болған бағдарлама бойынша біз айлық есептік көрсеткішпен шектелген болатынбыз. Енді ол нәрсені қазір деңгейін көтеруге жұмыс жасалып жатыр. Яғни қаржы көлемі, сол қайтардың қаржы көлемі ұлғайту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әрине, осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осындай қолдау шараларын біз ары қарай да тағы тізімі көбейтсек деген ойда бар. Жақсы. Бағана сіз өте маңызды сұрақ көтеріп кеттіңіз, өтпелі кезең. Дұрыс айтасыз, бүгінгі күні Қазақстан Республикасы әлемдік сауда ұйымының құрамында, сонымен қатар Еуразиялық экономикалық одақтас мемлекеттің қатарындамыз. Енді осы ірі халықаралық ұйымдарға кірген кезде кейбір құжаттарға қол қойғанбыз. Яғни кейбір отандық кәсіпорындарды қолдау формаларының қолдау бойынша мерзімі 2021 жылдың 1 қаңтарынан тоқтайды. Жалпы айтқанда жергілікті қамту бойынша бүгінгі күні біз отандық компаниялар, сіз айтқан Самұрық Қазына бағана айттыңыз, өзінің арнайы өзінің саясаты бар, мүмкіндігінше отандық тауарды алу бойынша ықпал саясаты бар. Егер де осы талаптарды қоюға біздің былай айтқанда мемлекеттің құқығы болмай қалады. Солай емес пе? 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап. Соның шетелдік компаниялар, олар екі басты. Осы да 2021 жылы, сіз бағана айтқан, өткен жылы 50% болған екен, бұл көрсеткіш, жергілікті қамту көрсеткіш, төмендеудің үлкен тәуекелі бар ғой? Бар, әрине, бар. Ендігіде Қазақстан бұған дайын ба? Жалпы альтернатива қарастырылып жатыр ма? Яғни 2010 жылда көрсеткішті ұлғайта болған жоқ, кейін қарай біз түсіп кетіппіз 2014-мен салыстырғанда. Ендігі де міне 2 жыл қалды, 2 жылдан кейін біз енді талап ете алмай қаламыз. Ары қарай қалай боламыз? Тағы да бір атап өтейін, жаңағы біздің төмендеуіміз формальды түрде. Иә, ол да бар. Соның өзінде төмендеу бар, қадағалап отырмыз. Енді ескере кететін жағдай, біздің мына дүниежүзілік сауда ұйымына кіргеннің өзінде Қазақстанның жаңағы талаптарын шектеу мәселесі негізінен тауарларға қатысты көбінше. Тауарларға қатысты. Бірақ мемлекеттік сатып алулар бойынша бізде жеке қарастырылған ол жерде жоспар бағдарлама бар. Жаңағы ұлттық режимнен алу процесі деген бар. Егер де мемлекеттің ішкі нарығын қолдау шараларына қатысты бір зиян тиіп жатса, болмаса қауіпсіздік мәселесін зиян тиетін болса, біз сатып алулардың бір бөлігін жаңағы ұлттық режиммен шығарып алуымыздың мүмкіндігі бар, процесі бар.
сол арқылы біз қолдау жасай аламыз. Ол бір жағы. Екінші жағы жаңағы жер қойнауын пайдаланушылардағы талаптар төмендету. Ол жерде тауарларды біз талап ете алмаймыз. Алайда бізде жұмыстар мен қызметтерде жергілікті қамтуды талап ету сақталып қалады. Жол деңгейінде бұл құрылыс саласындағы жұмыстар ма, сонда жер қойнауын пайдаланушыларда ма? Иә. Жоқ, жалпы қызметтер мен жұмыстар. Соларда біз жергілікті қамтуды 50%-ға дейін талап ете аламыз. Ал мысалға айтарлық, ол енді жақсы айтарлық қызметтердің жұмыстары. Бағана айтқан 16.7 триллион теңге дегеніңіз 2018 жылы. Осының ішіндегі жұмыстар мен қызметтердің үлесі қандай? Мен түсінбей отырмын, қайсы тауардың басым бөлімі, немесе сол қызметтердің жұмыстары ма басым бөлігі? Қызметтер мен жұмыстар әрине бұл жердегі жаңағы 17 миллионның 12 миллионға жуығы жұмыстар мен қызметтер. Аха. Негізі бір 5-тен 1 бөлігі. Yeah. Тауарларға қалған бөлігі негізі жұмыстар мен қызметтерге жатады. Жалпы алғанда. Сондықтан бұл жерде тауарлардың жаңағы тек қана жер қойнауын пайдаланушылардан тауарларда жергілікті қамтуды талап ету алып тасталғанмен жұмыстар мен қызметтер жағынан келген кезінде біздің қолдауға мүмкіндігіміз көп әлі. Жақсы. Қайрат мырза, осыдан қателеспесем бір жарым жыл бұрын осы студияда біз жергілікті қамту мәселесін көтерген болатынбыз. Сондағы бір мәселені көтердік, бұл СТКЗ, яғни бүгінгі күні мемлекеттік сатып алуға қатысудағы отандық тауар өзінің расында отандық екенін дәлелдеу үшін өзінің СТ сертификаты болу керек. Яғни иә, осындай қазақстандық тауар. Сол кезде мен айтқан болатын, кейбір фактілер тіркелді, енді бұл бұқаралық ақпарат құралдан алынған. Кейбір кәсіпорындар айтады, кабельге тендер болады. Мысалы, бір түрлі кабельге бұл тендер болып жатыр. Сол кезде отандық кәсіпорын қатысады. Сонымен қатар тағы да басқа кәсіпорындар қатысып жатыр, отандық кабель шығаратын. Сөйтіп мынау айтарлық павлодарлық кәсіпорын ұтылып қалады. Басқа кәсіпорын ұтады, қазақстандық. Бірақ Қазақстанда кабель шығаратын жалғыз сол павлодарлық. Яғни тағы да бірнеше кәсіпорындар бар екен осындай кабель шығаратын. Былай айтқанда бұл фальсификация. Арасында ондай кәсіпорын жоқ, бірақ оның барлығында СТКЗ бар. Ендігіден сөйлеп сұраған болатын, осындай фактілер тіркеліп жатыр, СТКЗ-тер арасында отандық емес кәсіпорын. Былай айтқанда қылмыс қой деп айтайық. Осындай фактор болатын. Ендігіде бұл жағдай өзгерді ма осы бойынша? Бұл жағдай қазір біз біліп отырмыз, мына Атамекен ұлттық палатасында, кәсіпкерлер палатасында индустриалдық сертификат мәселесі көтеріліп отыр. Аха. Бұның СТКЗ-тен айырмашылығы бұл жерде жергілікті қамту көрсеткіші болмайды негізінде. Аға. Бірақ осыған байланысты қазір бізде көтеріліп отырғаны осы сатып алуда индустриалдық сертификатты пайдалану арқылы жеңілдіктер беру отандық кәсіпорындарға. Оның айырмашылығы қандай? Енді мен жаңағы СТКЗ сертификаттарына бір тоқтала кетейін. Аға. Бұл СТКЗ сертификатының өзінің әлсіз жері жаңағы қадағалаушы сертификатты беретін органмен оны экспертиза жасайтын органның екеуінің екі бөлік болуы. Қазір біз мына ережеге байланысты солай болып отыр. Сертификатты беретін Атамекен ұлттық палатасы болғанымен, бірақтан оны қадағалайтын біздің КТРМ-ға тіркелген, аккредитталған жаңағы органдар, жеке компаниялар болып отыр. Қазіргі таңда КТРМ тарапынан осындай тексеру жұмыстары жүріп, енді сондай жалған сертификат беруге себепші болған жаңағы жеке компанияларды шараға қолдану мәселесі көтерілейін деп отыр. Бүгін ғана біз Атамекенде болдық, осы мәселе айтылды сол жерде. Тамаша, жақсы. Индустриалдық сертификат бойынша кеңірек ашып отырыңызшы. Бұл былай айтқандағы сол СТКЗ-тің жаңа формасы бола ма? Жалпы осының мақсаты индустриалдық сертификаттың? Индустриалдық сертификат негізі СТКЗ-тің ақпаратын бәрін толық қамтымайды. Екеуі параллель жүретін нәрсе. Индустриалдық сертификатта жергілікті қамту деңгейі көрсетілмейді. Бірақ ол жерде мына кәсіпорынның шын мәнінде бар екені, оның мүмкіндігі қандай екені, жалпы оның қандай қаншалық деңгейде тауарлар шығаруға қауқарлылығы барлығы осы индустриалдық сертификат соны жаңағы дәлелдеп беретін болады. Ол жақсы қой. Расында егер де біздегі мемлекет сатып алулар осындай индустриалдық сертификат бойынша өтетін болса, ол индустриалдық сертификаттың берілуі нақты тиянақты түрде тексерілетін болса, мен ойымша бағана мен айтқан кабель шығаратын павлодарлық кәсіпорындарға бір үлкен бір көмегі болар еді. Әрине. Жақсы. Бұл сертификат жұмыс істеп жатады ма бүгінгі күні? Енді ғана күшіне еніп келе жатыр ол сертификат. Енді ғана беріліп бастап жатыр индустриалдық сертификат. Енді ғана беріліп бастап жатыр. Әлі берілгендердің саны саусақпен санарлықтай. Бірақ жақын арада енді ол күшіне енсе кәсіпорындар жаңағы ұлттық атамекен ұлттық палатасына
хабарласу арқылы өздері сол сертификатын алғаннан кейін оның күші еді ау деп ойдамыз енді. Жақсы. Тамаша, енді мен соңғы сұрағым қалды. Жалпы жергілікті қамту мәселесі бұл расында өнеркәсіптің дамытудың бір инструменті. Осы арқылы біраз мен мысал келтіруден әлемдегі осыны біз секілді мұнай газ секторы үлкен бай мемлекеттерге солар осыны жақсы парасат түрде іске асырған. Бұл Бразилия мемлекеті, Норвегия бар. Сонымен қатар Чили мемлекеті мыс көп көлемді шығарды. Әлемдегі әрбір үшінші тонна сол Чилиде шығады екен. Сол секілді көп көлемді тауарлар, қызметтер сатып алынатын. Енді жергілікті қамту саясаты бойынша оларды парасатты пайдаланып, 20 жылда, 30 жылда олар тек қана өзіне қажетті тауарлармен қамтамасыз етпей, сол мұнай-газ секторіне. Сонымен қатар осы қызметтерді, тауарларды бүгінгі күні шетелге экспорттап отыр. Енді біз үшін бұл арман. Осы машина жасау саласындағы осы мұнай-газға арналған тауарларды толығымен қамтып, ол миллиардтаған доллар бізде елімізде, иә. Сонымен қатар шетелге экспортқа шығару расында бұл мақсат. Осындай мақсатқа, арманға біз жете аламыз ба? Әрине, ол арман қоймай ол мақсатқа жету мүмкін емес қой. Арман болуы тиіс. Бірақ біз қазіргі таңда жергілікті қамтудың негізгі мақсаты сол емес па? Біздің отандық кәсіпорындардың экспортқа жаңағы шығаруға қабілеттілігін арттыру, жаңағы конкуренция дейміз ғой енді. Бәсекеге қабілеттілігін көтеру, экспортқа жаңағы тауарлар шығаруына жәрдем беру. Жергілікті қамту тек қана өзіміздің деңгейде осы ішкі нарықты шектеліп қалмауы тиіс. Егер де ішкі нарықта шектелсе, онда ол даму болмай қалар еді. Сондықтан біздің болашақ мақсатымыз біздің отандық кәсіпорындарды әлемді деңгейде көру. Осыған байланысты қазір саясатты өзгереді деп ойлаймын өз басым. Біз тек қана ішкі нарықты ғана қолдап қоймасан, экспортқа бағытталған тауарларды өндірушілерді жаңағы демеуге көбірек күш бөлуіміз керек. Мен түсінуімше, яғни біздің елімізде айтарлық, мысалы бағана құбырлар, мысалға 100 түрлі құбыр сырттан импортталатын келетін болса, және отандық кәсіпорын тек қана сол құбырды шығара алады, бірақ сатып алмайтын болса, біз жаңа шекарамыздағы баж салығын енгізіп, яғни сырттан келетін импорттан бәсекелестерді итеріп тастап, былай айтқанда қолданбалы искусственный өнеркәсіп дейді ғой былай айтқандағы, бүйтіп сатпамыз дұрыс емес, иә. Яғни бұл жерде сапасы төмен болуы мүмкін, немесе бәсекелестігі төмен болуы мүмкін. Былай айтқанда парасатты тауар алмастыру болу керек қой бұл жерде. Әрине, біз егер де еліміздің экономикасы дамыған қаласа, онда біздің кәсіпорындарымыз шетелмен бәсекелестікке дайын болу керек. Сол арқылы өздерінің деңгейін көтеру арқылы, оның үстіне жаңа біз не үшін атап өттік, бірлескен кәсіпорындар шетелдердің қатысуымен ашылып жатыр дегенді. Біз олардың әлем деңгейдегі үлкен өздерінің тәжірибесі бар екенін білеміз, олардың технологиясы, мүмкіндіктері бар екенін білеміз. Сол арқылы біздің өзіміздің мына регионымызда, мына тек Қазақстан ішінде емес, Қазақстанмен шекаралас жатқан мемлекеттерде солардың тауарларын шығару мәселесі алғашқы бірінші жолға қойылу керек сияқты. Осы арқылы біз өзіміздің ішкі экономикамызды көтерсек керек деп ойлаймын. Қайрат мырза, біздің уақытымыз аяқталып қалды. Жалпы мен өзім қосарымды айтсам, енді 17 триллион теңге тек қана жартысын қамтамасыз етіп отыр екенбіз. Бүгінгі күні еліміздегі республикада мұнайдың бағасы төмендеп жатыр, металдың бағасы төмендеп жатыр. Сәйкесінше біздің отандық экспорт, жалпы ұлттық өнім, жалпы экономика арасында жылдан жылға қалай айтсам әлсіреді десем бола ма, немесе тұрақсыз дейікші, тұрақсыз болып келеді. Ендігіде мынау ішіміздегі 17 триллион теңгенің жартысын ғана қамтамасыз етіп отырмыз, қалған көлемін қамтамасыз еттік. Бұл расында еліміздің экономикасына бір қосымша үлкен резерв болар еді. Ендігі бұл жаңа салық, бұл жаңа жұмыс орындар, яғни иә, бұл аудандардың дамуы. Сол себепті мына сіздің өте маңызды жұмысыңызға сізге сәттілік тілеймін. Алдағы уақытта әлі кездесетін үміттемін. Құрметті көрермендер, эфирде болған Тұрар Жолмағанбетов, сау болыңыздар.